енді ешкім өзгерте алмайтын бір ақиқат бар. Ана тіліміз мәңгілік елімізбен бірге мәңгілік тіл болады. Оны даудың тақырбы емес, ұлттың ұйтқысы ете білгеніміз жөн. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тіл тазалығы үшін күрес ешқашан толастамақ емес. Бауыржан Момышұлы. Армысыздар, арнамыздан көрерменге жол тартқалы отырған тілтану бағдарламасының көтерер жүгі осы бір пікірге төгіп келеді. Біз жыл бойына түрлі салада күнделікті қолданыста жүрген өзге тілдегі сөздерді анықтап, оның қазақша баламасын ұсыну арқылы тіл тазалығы үшін күреспекпіз. Осы орайда алғашқы бағдарламамызды балабақшадан бастағанды жөн көрдік. Ке бала, замогын шешей. Сіздер заядкаға кешіп қалдыңыздар ғой. Сәлеметсіз, кешіріңіз. Біз машинамен пробкада қалып, содан кешіп қалдық. Жақсы, Даниял, тездетіп физкультура киімінді киіп қатарға тұра ғой. Ертең бізде утренниге кем білесіздер ғой. Сондықтан да кешікпеңіздер. Әрине, кешікпеуге тырысамыз. Байқағандарыңыздай, жаңағы әңгімедегі өзге тілдегі сөздер әдеттегідей қолданылып жатыр. Енді осы сөздерді анықтап алсақ. Бала, замогын шешей. Сәлеметсіздер мен, сіздер заядкаға кешіп қалдыңыздар ғой. Сәлеметсіз, кешіріңіз. Біз машинамен пробкада қалып, содан кешіп қалдық. Жақсы, Даниял, тездетіп физкультура киімінді киіп қатарға тұра ғой. Ертең бізде утренниге кем білесіздер ғой. Сондықтан да кешікпеңіздер. Әрине, кешікпеуге тырысамыз. Аталмыш сөздердің қазақша баламасын мықтап еске сақталық. Замок, сырма, зарядка, таңғы жаттығу, пробка машин, көлік кептелісі, физкультура киімі, дене шынықтыру киімі, утренник, ертеңгілік. Иә, осылай ғой деп отырған боларсыздар. Ендеше таза қазақ тілінде сөйлеп көрелік. Бала, сырманды шешей. Сәлеметсіздер ме? Сіздер таңғы жаттығуға кешіп қалдыңыздар ғой. Сәлеметсіз бе, кешіріңіз. Біз көлік кептелісінде қалып, содан кешіп қалдық. Жақсы, Даниял. Тездетіп дене шынықтыру киімінді киіп қатарға тұра ғой. Ертең бізде ертеңгілік екенін білесіздер ғой, сондықтан да кешікпеңіздер. Әрине, кешікпеуге тырысамыз. Ендігі әңгімені балабақша асханасында жалғастырсақ. Асхана төңірегінде де күнделікті тілдік қолданысымызға төл сөздеріміз сынды сыналап енген сөздер біршама. Солардың бір парасын ғана мысалға келтіріп өтелік. Бүгін әбетке қандай тамақ дайындап қойдыңыздар? Гороховый суп, картофельный пюре. Айтпақшы, бізде салфетка бітейін деп қалды. Жарайды, өзіңізге келгенде дайындап қояйын. Сөз арасында қолданылып кеткен өзге тілдегі сөздерді анықтап алсақ. Бүгін әбетке қандай тамақ дайындап қойдыңыздар? Гороховый суп, картофельный пюре. Айтпақшы, бізде салфетка бітейін деп қалды. Жарайды, өзіңізге келгенде дайындап қояйын. Аталмыш сөздердің қазақша баламасын жадыларыңызға түйіп алыңыздар. Обед, түскі ас, гороховый суп, бұршақ сорпасы, картофельное пюре, картоп езбесі, салфетка, майлық, полдник, бесін ас. Енді әңгімемізді таза қазақ тілінде құралық. Бүгін түскі асқа қандай тамақ әзірледіңіздер? Бұршақ сорпасы және картоп езбесін. Айтпақшы, бізде майлық бітейін деп қалды. Жарайды, бесін асқа келгенде дайындап қояйын. Тіл мәдениетін жетілдіру, ұлт тілінің беделін көтеру барлық қазақстандықтардың міндеті. Аяна, заколканды ала келші, шашынды тарап берейін. Это не автомат. Апай, мама маған шампунь сатып берді. Тамаша, исі қандай? Исі малинаның исінен. Апай, Даниял менің вертолетімді тартып алды. Даниял, сен неге Мирас ойнап отырған ойыншықты тартып аласың? Қане қайтарып бер. Кешіріңіз, больше не повторится. Байқағандарыңыздай, жаңағы әңгімедегі өзге тілдегі сөздер әдеттегідей қолданылып жатыр.
Енді осы сөздерді анықтап алсақ. Аяна, заколканды ала келші, шашынды тарап берейін. Даниэл, тамуат. Апай, мама маған шампунь сатып әп берді. Тамаша, исі қандай? Исі малинан, исі мен. Апай, Даниэл менің вертолетімді тартып алды. Даниэл, сен неге Мирас ойнап отырған ойыншықты тартып аласың? Қане қайтарып бер. Кешіріңіз, больше не повторится. Аталмыш сөздердің қазақша баламасын мықтап еске сақталық. Заколка, шашқыстырғыш, малина, таңқурай, шампунь, сусабын, вертолет, тікұшақ. Больше не повторится, енді қайталанбайды. Иә, осылай ғой деп отырған боларсыздар. Ендеше таза қазақ тілінде сөйлеп көрелік. Аяна, шашқыстырғышынды ала келші, шашынды тарап берейін. Это не автомат. Апай, ана маған сусабын сатып ап берді. Тамаша, исі қандай? Исі таңқурайды несімен. Апай, Даниэл менің тікұшағымды тартып алды. Даниэл, сен неге Мирас ойнап отырған ойыншықты тартып аласың? Қане қайтарып бер. Кешіріңіз, енді қайталанбайды. Иә, мақсат қоя білсек, мүддемізге бір табан жақындағанымыз. Ендеше, тіл тазалығын сақтай отырып сөйлем құрау барлығымыздың күнделікті әдетімізге айналып жатсаған екей. Балалар, оянамыз, тихичас аяқталды. Апай, носкиімді жоғалтып алдым. Өзіңнің полканды анықтап қарай көрші, сонда тұрған шығар. Ала қайтып алдым. Гүрсай апай, градусниктарды алып келші, балалардың температурасын өлшейік. Жақсы, қазір. Сөз арасында қолданылып кеткен өзге тілдегі сөздерді анықтап алсақ. Балалар, оянамыз, тихичас аяқталды. Апай, носкиімді жоғалтып алдым. Өзіңнің полканды анықтап қарай көрші, сонда тұрған шығар. Ала қайтып алдым. Гүрсай апай, градусниктарды алып келші, балалардың температурасын өлшейік. Жақсы, қазір. Аталмыш сөздердің қазақша баламасын жадыларыңызға түйіп алыңыздар. Тихий час, тынығатын уақыт. Носки, шұлық, полка, сөре, градусник, қызу өлшегіш. Дене температурасы, дене қызуы. Енді әңгімемізді таза қазақ тілінде құралық. Балалар, оянамыз, тынығатын уақыт аяқталды. Апай, шұлығымды жоғалтып алдым. Өзіңнің сөренді анықтап қарай көрші, сонда тұрған шығар. Ала қайтып алдым. Гүрсай апай, қызу өлшегішті алып келіңізші, балаларын дене қызуын өлшейік. Жақсы, қазір. Біз әуелі елді түзетуді, бала оқыту ісін түзетуден бастауымыз керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Бағдарламамыздың арнайы сұрағайдарының бүгінгі қонағы Қарағанды облысының білім басқармасы, жалпы орта білім бөлімінің бас маманы Әсел Талғатқызы Тәукенова. Жалпы бағдарламамыздың негізгі мақсаты тіл тазалығын насихаттау. Осы орайда біз алғашқы бағдарламаларымызды балабақшадағы тіл мәселесіне арнап отырмыз. Сізге қояр алғашқы сауалымыз. Бүгінгі таңда облысымызда қанша балабақша бар, олардың қаншасы қазақ балабақшасы? Қарағанды облысында бүгінгі таңда жалпы 503 мектепке дейінгі ұйым жұмыс істейді. 503 мектепке дейінгі ұйымның 312-сі шағын орталықта, 192-сі балабақша. 192 балабақшаның бізде 42%
42 ұйымы, 42-сі таза қазақ балабақшалар. Ол барлық балабақшалардың 22% құрап отыр. Жалпы қазақ тіліндегі балабақшалардың желісі 4.2%-ға өсіп отыр. Балапан бағдарламасы аясында. Негізгі біздің басты мақсатымыз елбасы ұсынған тапсырмасына сәйкес әр балабақшада мемлекеттік стандартқа сай жұмыс істеуі. Мемлекеттік стандартқа сай әр балабақшада қазақ балабақшасында орыс мұғалімі, орыс балабақшаларында қазақ тілі мұғалімдері болу міндетті. Орыс тілінде оқитын балабақшаларда қазақ тілін тереңдетіп оқытуға арналған үйірмелер ашылып отыр. Яғни қазақ тілін үйренем дейтін балаларға бүгінгі күні барлық жағдайлар жасалынып отыр. Жалпы тіл тазалығын балабақшадан басталады десек, бүгінгі таңда қазақ балабақшаларындағы тілдік қолданыс бақылана ма? Әрине бақыланады. Біріншіден жергілікті білім бөлімдерімен, білім басқармасымен әрдайым қадағаланып отырады. Жылдың басында тексерістер қоямыз. Қазақ тілі бойынша және басқа да сұрақтар бойынша әрине Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңы, тілдерді қолдану мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасына сәйкес біздер тексерістер өткізіп отырамыз. Бүгінгі таңда мемлекеттік тілдегі тәрбиелік методикалық оқу құралдары қаншалықты деңгейде шешілген? Методикалық оқу құралдары жеткілікті деңгейде жетілдірген деп айтуға болады. Бүгінгі күні қазіргі баспалар оларды толықтыру үстінде қазақ тілі әдістемелік құралдарды. Бірақ білім бөлімдерінің тарапынан әдістемелік орталықтар болады әр білім бөлімдерінің. Сол әдістемелік кабинеттер дейміз, олар тәрбиешілердің авторлық бағдарламаларын бекітеді. Және бекітілген бағдарламалар өңірдегі қалған балабақшаларға таратылады. Қазақ тілді тәрбиешілер мен ұстаздар тапшылығы бар ма? Мектепке дейінгі ұйымдарда негізі тәрбиешілер жеткіліксіз деп айтуға болады, бірақ жол картасы мемлекеттік бағдарлама, жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша, мысалға былтыр 315 мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту мамандығы бойынша 315 жас маман шығарылды. Сонымен осы болашақта кадрлар мәселесі шешіледі деген үміттеміз. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге салып өтейін, бағдарламамыздың қонағы болған Қарағанды облыстық білім басқармасының жалпы орта білім бөлімінің бас маманы Әсел Талғатқызы болатын. Әсел Талғатқызы, бүгін бағдарламамызға қатысып, арнайы сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Келер аптаның сәрсенбісінде жүздескенше аман сау болыңыздар. Енді бағдарлама барысында қолданылған жаңа сөздерді түгелдей назарларыңызға қайтара бір ұсынсақ. Замок, сырма, зарядка, таңғы жаттығу, пробка машин, көлік кептелісі, физкультура киімі, дене шынықтыру киімі, утренник, ертеңгілік, обед, түскі ас, гороховый суп, бұршақ сорпасы, картофельное пюре, картоп езбесі, салфетка, майлық, полдник, бесінас, заколка, шашқыстырғыш, малина, таңқурай, шампунь, сусабын, вертолет, тікұшақ. Больше не повторится, енді қайталанбайды. Тихий час. Тынығатын уақыт. Носки, шұлық, полка, сөре, градусник, қызу өлшегіш, дене температурасы, дене қызуы.